Бүгін сабақта біз жарқын сынозаны қарастыратын боламыз. Қазір сәулені қарап ұстаңыздар, бастапқысына жіберген сәуле түзу бойымен кетіп атыр. Яғни ауадан таралып атқан жарық сәулесінің сызығы бұл. Енді мен мына жерге параллель пластина шынына қоятын болсам, байқаусыздар қазір не болып атыр, жарық сәулесінің бағыты ауытқыды. Яғни ауадан шынаға өтті, шыныдан қайтадан ауаға өтті. Енді мына жерде жарықтың сынуы болып жатқан себебі бір ортадан екінші ортаға өткен кезде жарық сәулесінің бағытына өзгеріске ұшырауы. Қарап отырсаңыздар, жарық сәулесінің бағыты былай болу керек болған бастапқы бағытынан, бірақ ауытқы былай сәл жылжыды. Яғни бұл жерде бір ортадан екінші ортаға өткен кезде жарық сәулесінің бағытына өзгерісі жарықтың сынуы деп аталады. Бізде мынау түсу бұрышы, түскен сәуле мен нормаль түзу арасындағы бұрыш, түсу бұрышы. Ал сыну бұрышы міне сынған сәуле және нормаль түзу арасындағы бұрыш, мынау сыну бұрышы, міне мынау аралық сыну бұрышы. Қазір бізде ауадан шынаға өтіп отырғандықтан бізде түсу бұрышы сыну бұрышынан үлкен болып тұр. Ал керісінше жағдай болған болса, түсу бұрышы сыну бұрышынан кіші болады. Яғни оптикалық тығыздығы үлкен ортадан оптикалық тығыздығы аз ортаға өтетін болса, онда түсу бұрышы сыну бұрышынан аз болу керек екінші жағдайда.